шағын қалалардың шырайын келтіріп, әлеуетін көтеру керек. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында үкіметке осындай тапсырма жүктеген еді. Сонда шағын шаһарлардың бірі оңтүстік Қазақстан облысындағы Шардара. Бұл қала өндірісімен мақтана алады. Десе де мұнда толық шешілмеген бірқатар мәселелер бар. Өңірге арнайы барып келген тілшіміз тарқатады. Шардара оңтүстік Қазақстан облысындағы шағын қалалардың бірі. 30 мыңға жуық тұрғыны бар қаланың 40 жылдан астам тарихы бар. Жалпы Шардара сөзі парсы тілінен аударғанда төрт қақпа деген мағынаны білдіреді. Сол қақпаны сіздер қалаға кіреберістен көре аласыздар. Шырайлы Шардара ауданы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша экономикалық өсім жағынан өзгелерге қарағанда алда келеді. Бұл 2011 жылдың көрсеткіші. Десе де шағын шаһардың жетістігімен қоса жетіспейтін тұстары да бар. Көп қабатты үйлердің кебіреуінде жылу жоқ. Сарқын су ағызатын жүйе істен шыққан. Газ жеткізуде де ақау бар. Қазір аудан басшылығы бағдарлама әзірлеп, мәселені шешуге бел сыбана кірісті. Бірақ сол сезесілсе, өйткен себебі газ келетін болса, мынау үйлер жылынар еді. Одан кейін жаңа сарқын суларды канализациялаудың проекттері жасалып жатыр. Олар да тез орындалса, біздің қаламыз еш мынау басқа Шымкент сияқты өте шырайлы қалаға айлануға мүмкіндік бар. Өйткен себебі үлкен теңізіміз бар. Мына жақта 40 километр жақын пляж дейміз, шомылатын сондай жақсы жайларымыз бар. Ауданда индустриалдық аймақ жұмыс істеп тұр. Осы аймаққа Шардара су электростанциясынан нарықтағы бағадан 3 есе төмен бағамен электроэнергия желісі тартылды. Өндіріс қарқын алғанмен қалаға алыс жақын жерлерден жету қиын. Облыс орталығынан да шалғай жатқан аудан. Осыған байланысты ең бірінші шешілу керек мәселе бұл Шардара қаласына теміржол желісін алып келу, теміржол желісін тарту. Енді осы үлкен мәселе болып отыр. Осыған байланысты қазір тиісті министрліктермен ұйымдастыру жұмыстары атқарылып жатыр. Қазіргі таңда мына аэропортты дамытуға, әуе қатынасын дамытуға байланысты өте кешенді ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Елбасының биылғы жолдауында айтылған шағын қалаларды дамыту туралы тапсырмасы жергілікті тұрғындарды бір серпілтіп тастады. Шардараға үкіметтің шарапаты тиіп, қала одан әрі көркейе түседі деген сенімде тұрғындар. Бақытжан Омаров, Айқын Дәлел, оңтүстік Қазақстан облысы, Шардара ауданынан.